Ресейдегі ішінара мобилизация салдарынан бас сауғалап біздің елге келіп жатқан ресейліктерді жұмыспен қамту жүріп жатыр. Әрине, соғысқа қатысудан бас тартып, Қазақстаннан пана іздеп келген бұл азаматтар ең алдымен жұмыс іздейтіні сөзсіз. Себебі күн көріске ақша керек. Еңбек министрі Тамара Дүйсенова бүгінде Қазақстанда Ресейдің 22 мың жарым азаматы жұмыс істеп, зейнетақы жарналарын аударып жатқанын айтады. Оның ішінде ағымдағы жылдың басынан бері 8 мың адам жұмысқа орналасқан. Олар негізінен қызмет көрсету саласына жұмысқа кірген. Осы 22 мың есебінен қарайтын болсақ, 72% негізінен қызмет көрсету. Сіз несінде 16% өнеркәсіпте, 9% құрылыста және 2% ауыл шаруашылығында. Негізгі мамандықтар, жаңа сұрадыңыз, негізгі мамандықтар. Енді көріп отырсыз, сфера услуг болған екен. Сонда ең негізгі мамандықтар мына клиенттермен жұмыс істейтін менеджерлер, содан кейін бухгалтерлер, содан кейін сатушылар, автомобиль айдаушылары да бар. Тұр сондай топ 5. Ал өз азаматтарымызды жұмыспен қамту мәселесі қалай жүріп жатыр? Бұл сұрақ үкіметтің отырысында қаралды. Дүйсенова ханымның мәліметінше, биыл 9 айда 654 мыңға жуық адам жұмысқа орналасты. Президенттің қалалар мен аудандарда тұратын 10 мың адамға 100 жұмыс орнын құру жөніндегі тапсырмасы бар. Алайда бұл тапсырма жергілікті жерлерде тиісті деңгейде атқарылмай жатыр, дейді министр. Сондықтан да біз жаңа айтқанымыз, Павлодар облысында барлық аудандарына ол көрсеткіш орындалмаған. Солтүстік Қазақстан облысында да дәл сондай. Сондықтан мен сол облыстарға әкімдеріне, жергілікті атқарушы органдарына назар аудардым. Сіздер тек қана мәселен Петропавл қаласында немесе Павлодар қаласының өзінде емес, сонымен бірге там Ақкөлде, Тереңкөлде болмаса басқа аудандарында дәл сондай жұмыс орындарын ашу керек жөнінде. Отырыс барысында үкімет басшысы Әлихан Смайылов қазақстандықтарды жұмыспен қамту мәселесін толық орындай алмай жатқан әкімдерге тезірек шара қабылдауды тапсырып, келесі айда жұмыстарын қайта қарайтынын айтты.